Бәріңізге сәлем, қалдарыңыз қалай? Жақсысыздар ма? Бүгін біз кезекті Arduino негіздері курсының кезекті келесі сабағын түсіндіретін боламыз. Бүгінгі сабақ өте-өте қызықты болатынына уәде беремін. Бүгінгі сабағымыз ультрадыбыстық қашықтық сенсормен жұмыс жасау. Ультрадыбыс, инфрадыбыс, кәдімгі дыбыс не айырмашылығы бар? Күнделікті өмірде біз қандай дыбыстарды естейміз? Неге ультрадыбыстармен жұмыс істейміз? Неге инфрадыбыстарды естімейміз деген секілді сұрақтарға жауап беретін боламыз. Олай болса кеттік. Адам негізінде қарапайым өмірде, күнделікті өмірде 16 герцтен 20 000 герцке дейінгі аралықтағы дыбысты естейді. Одан асқан, оған дейінгі дыбыстарды ешқашан естімейді. Біздің құлағымыз 16 герц пен 20 000 герц аралығындағы дыбыстарды ғана естиді. Ал оған дейінгі және одан кейінгі дыбыстар қалай аталады? Соны ұғынғымыз келеді ғой. Негізінде инфрадыбыстар ол 16 герцқа дейінгі, яғни адам минимум шектен дейінгі дыбыстар, яғни 0-ден болама ол герц, яғни 16 герцке дейінгі дыбыстарды біз инфрадыбыстар деп атаймыз. Ал енді 20 000 герцтен жоғары дыбыстарды қалай атаймыз? Ол дыбыстарды біз ультрадыбыстар деп атаймыз. Яғни біздің жоғары дыбыстарымыз ультрадыбыстар деп аталады. Және бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ультрадыбысты қашықтық сенсорымен танысу болатын. Менің қолымда ультрадыбыстық қашықтық сенсоры. Орысша ультразвуковой датчик дейді. Ағылшынша distance sensor деп атайды. Көріп отырғанымыздай екі көз бар сияқты да, мына датчикте екі көз бар сияқты. Бұл менің ойыма кішкентай кезімізде Валли деген мультик көрген болатынбыз. Екі көзі үлкен мультик, яғни бір адамдар тұрмайтын, адамдардың бәрі Марсқа көшіп кеткен кезде бір екі көзі үлкен осындай бір Валли деген робот болатын. Яғни ол роботтарында, принциптарында осындай ультразвуковой датчикке негізделген секілді. Қарапайым өмірде бұл датчиктерді неге қолданады? Бұл датчиктерді кәдімгі біздегі кәдімгі өту пункттарында, яғни өту пункттарында пойыздан өтетін жолда немесе тағы да басқа кварталға кіретін жерде шлагбаумдарда қолданады. Яғни сол шлагбаумдарда осындай ультразвуковой датчиктер қолданады. Бұл датчиктер негізінен мына жерде HCSSR04 деген ультрадыбысты қашықтық сенсоры датчигі, яғни бұл 2 сантиметрден 400 сантиметрге дейінгі аралықты есептейді. Яғни ойлап отырсаңыз, 400 сантиметр деп отырғанымыз ол қанша? Яғни дұрыс ойладыңыз, ол 4 метрге дейінгі аралықтағы қашықтықты есептей алады бұл датчик. Яғни бұл 2 сантиметрден 4 метрге дейінгі аралықты есептейді. Бұл датчиктердің негізінде кәдімгі автопилот машиналарда осы датчиктерге негізделген болуы мүмкін. Яғни мысалы Tesla немесе тағы да пилот адам жүргізуші жоқ машиналарда осындай ультразвуковой датчиктер қолдануы мүмкін. Өйткені ол жерде қаншалықты расстояние, қандай бөгетте, қаншалықты қай жерде, қандай бөгет тұрғанын осындай ультразвуковой датчиктер анықтайды. Осы ультрадыбысты қашықтық датчиктерінде екі көзді көріп тұрмыз және де төрт аяғын көріп тұрмыз. Яғни төрт аяғы, адамда екі аяқ болса бұнда төрт аяқ болады. Яғни осы төрт аяқтан көріп отырмыз VCC және де Trig және Echo және Ground, жерге тұйықтайтын бөлігін және қуат көзін және де екі аяғы бар ортаңғы бөлігінде Trig және Echo деген. Trig деп отырғаныңыз бұл шығыс, яғни шығыс сигналы, ал Echo кіріс сигналы. Бұл жерде енді ультразвуковой датчик болғаннан кейін бұл мына менің қолым тұрған жерге дейінгі қаншалықты расстоянияны есептеу үшін бұл жерде маған не керек, сигнал керек. Бұл жерде қашықтығым менде 340 метр бөлінген секунд. Қашықтығым емес, жылдамдығым. Менің жылдамдығым секундына 340 метр. Бір секундта мен 340 метр жүріп істеймін. Көрдіңіз бе? Бір секундта 340 метрді.
Міне. Яғни, қашықтығым 340 метр бөлінген секунд, жылдамдығым 340 бөлінген метр бөлінген секунд болатын болса, онда мен қарайым, формула бойынша менде дистанция тапқан кезде эхо мен сигнал жіберем, оны мен оқиым, оны көбейтем жаңағы 340 метр бөлінген секундқа, яғни оны сантиметр бөлінген микросекундқа айналдыратын болсам, 0,034 сантиметр бөлінген микросекундқа айналдырған кезде оны көбейтем. Формуладағы 2 қайдан шықты деп айтады адамдар. Барлығы сұрайды, неге 2 қайдан шықты? Өйткені, сіз барған сигналды жібересіз, енді сіз сигналды алуыңыз керек қой. Міне, мен бардым, мен қайтам. Болмаса, қарапайым мысалдағыдай, сіз бірдеңені магазин алатын болсаңыз, үйден шығатын болсаңыз. Сіз магазинге барасыз, содан кейін магазиннен қайтып үйге келіп жейсіз. Тамақ аласыз ба, или басқа бірдеңе аласыз ба? Дәл сондай, бұнда да принцип сондай. Қарапайым өмірдегі принцип қой. Мен бардым сигнал, ол қайтады сигнал. Яғни, формуладағы 2 осыдан шыққан. Raising платформасында бүгінгі проектіміздің схемасын құратын боламыз. Бізге әуелі бастан ультрадыбысты қашықтық сенсор керек. Яғни, HC деп жазатын болсақ, қой шыққан. Онда бізде ультра дистанс сенсорды, яғни қашықтық сенсорын аламыз. Және осы жерде қашықтық сенсорын алып, оның 4 аяғы бар екенін байқаймыз. Бір аяғы VCC, TRIG, және ECHO, және тағы бізде 4-ші аяғы ground жерге тұйықталатын аяқ. Енді осыны 5 вольтпен қуат көзімен біздегі ground-ты магнитік платаға беріп алып, одан кейін бізге сол ground-пен аяқтары VCC-ді, VCC-ді 5 вольтқа, ground-ты жерге тұйықтаймыз. Ал эхоны 12-ші портқа digital, ал трикті біз 13-ші портқа жалғаймыз. Көріп отырғанымызды, және де схема дайын болды, және де image, яғни сурет PNG форматында алатын болса, онда дәл осында схеманы алатын боламыз. Arduino IDE платформасында бүгінгі проекттің скетін жазып көрейік. Әуел баста бізге керек болатын ол бізде ультрадыбысты қашықтық сенсорының, яғни датчигінің екі аяғын digital бөлікке жалғаған болатын біз. Фрейзинда қарайтын болсақ, қазір бізде эхо деген пенді 12-ші digital пенға жалғаппыз. Онда біз эхо тең 12, ал трикті біз трик пин 13 деп аламыз, одан кейін бізге қосымша дабл тип ретінде duration мен distance аламыз. Бұл екі не ретінде. Одан кейін setup функциясында бізге сол echo пин мен трик пинді, яғни digital пинға жалғағанды біз конфигурациялаймыз. Біреу echo-ны input, яғни кіріс, ал трикті біз output ретінде конфигурациямыз. Содан кейін serial begin 9600-ші портқа жалғап қосатын боламыз. Serial begin 9600 дейміз. Ал loop функциясына келетін болсақ, бізде trig pin-ді біріншіде low деген функция беру арқылы өшірек, одан кейін 2 секунд демалсын, одан кейін қайтадан қосып, қайтадан 10 секунд демалсын, одан кейін duration деген функция беру арқылы біз эхоны оқиық. Pulse in echo pin high деп оқу арқылы duration-ға береміз, яғни одан кейін бізде distance-ның формуласы duration-нан алған мәнімізді көбейтеміз 0,034-ке, оны бөлеміз 2-ге. Не үшін 2-ге? Өйткені барып келген сигнал болғандықтан жолымыздың арасын 2-ге бөлеміз. Одан кейін бізде serial print ретінде distance-ның мәнін шығаратын боламыз. Қазір біз serial distance, print serial distance және де мәнін беріп, одан кейін сантиметр ретінде есептейтін боламыз. Компиляцияға беретін болсақ, бізде дұрыс орындалуы керек. Tinkercad онлайн платформасында біз фрейзинда қалай құрдық схеманы, дәл сондай қылып фрейзинда қалай жалғадық схеманы, дәл сондай қылып Tinkercad онлайн сервисінде солай ультрадыбыс қашықтық сенсорының аяқтарына Arduino Uno микроконтроллермен жалғайтын боламыз. Бір-біріне байланыстырып,
Echo мен Trek-ті Digital бөлікке, ал Ground пен VCC-ді біз 5 вольтпен Ground-қа жалғайтын боламыз. Көріп отырғанымыздай. Енді бізде бұл жалғанған проектімізді, яғни құрылған схемамызды енді бізге скетчін жазуымыз керек. Біз алдында Arduino IDE платформасында біз істеген болатынбыз, скетчін жазған болатынбыз. Сол скетчті қазір біз осы Arduino IDE яғни Tinkercad онлайн сервисіне на Arduino IDE платформасын копировать етіп алып, осы жерге кодқа ставить етсек. Қазір бізде насчет моделирования дегенге беріп көрсек. Әуел баста бізде 2 секунд кем алады, одан кейін 10 секунд кем алады, 12 секундқа барған кезде көрейік. Бізде көріп отырмыз, 12 секундтан кейін бізде distance деп мән шығу керек. Мән шығу керек. Қазір көрейік. 0 шықты. Distance 0 шықты, өйткені бізде енді проблема тұр. Осы проблеманы шешу үшін бізге енді бізде мына жақта 10 секунд демалғаннан кейін біз high деп оны low-ға беруді ұмытып кеткенбіз, яғни trick-ті. Осы жерден low деп өшіреміз, яғни 0 береміз trick-қа. Осы жерден енді қайтадан есептейтін болсақ, бізде 154 деп беріп тұр. Қателесу қателігі 152, яғни 2 сантиметрге дейін қателесіп отыр. Көріп отырғанымыздай да. 96 десек, қазір бізде 94 қайтарды. 179 десек, бізде 176 қайтарды. Яғни 2-3 сантиметрге ауытқу бар. Көріп отырғанымыздай, бүгін ультрадыбыстық қашықтық сенсорымен, яғни барлық қашықтықтағы, яғни кедергіге дейінгі қашықтықтарды есептей алдық. Бүгінгі проектіміз осымен аяқталды.